Цесна. Отбасылык озық дәстүр. Профит ролиді қалай дайындау керек екенін білесіз бе? Білмесеңіз, онда тұрған еш нәрсе жоқ. Сіздермен нан шоуы бағдарламасы. Бүгін біз сіздермен қайнатылған қамырмен жұмыс істеуді үйренеміз. Мен Куквелл аспаздық мектебінде тамақ дайындаймын және дәстүр бойынша бізде кейінірек көретін қонақ бар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, және біздің көмекшіміз Робби бар. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Біз бәріміз жиналдық, онда бастаймыз ба? Қайнатылған қамырдан жасалған профитроли. Ол үшін бізге қажет ең жоғарғы сортты цесна ұны, 4 жұмыртқа керек, 100 грамм сары май, 5 грамм қант және 5 грамм тұз. Бұл қанша профитролиға жетерлік мәзір? Барлығы сіздің профитролиыңызға байланысты. Ал біз кішігірім профитроли жасаймыз. Я, үлкен немесе кішкентай, меніңше бұл кем дегенде 20 мүмкін 25 дана болады. Егер мен 5 құрбымды шақырсам, бізге негізінен бұл жеткілікті. Я, мен де солай ойлайым. Онда жақсы. Ал енді бастайық. Алдымен онды өлшеп алу керек. Бізге 150 грамм ұн қажет. 50 грамм муки. Жоғары сапалы цесна ұны ұнтақталғаннан нәтижесінде біртекті көтерілген қош исті қамыр пайда болады. Бұл біз үшін өте керек эффект болып табылады. Демек, қамырдың сапасы қандай болып шығуы ұнның таңдауына байланысты ма? Сөзсіз. Немесе қамырды бұзатын тағы бір нәрсе бар ма? Дегенмен негізгі ережелердің бірі ұнның ұнтақталуы. Сол арқылы сіз қамырды оттегімен қанықтырасыз. Жұмыртқалар балғын болуы керек пе? Немесе мүмкін үй жұмыртқасы керек пе? Жоқ әлде қандай? Шын мәнінде олар өте маңызды емес. Балғын болуы я әрине, бірақ олардың үй жұмыртқасы болатынын немесе болмайтындығы аса маңызды емес, яғни өнімдер бұл сапаға әсер етеді. Влияет на качество. Я, мен неге сұрадым дейсіз бе? Кейбір аспаздық бағдарламада жұмыртқалар белгілі бір тағамға балғын емес түрі қажет екенін айтқан. Я? Я, сол үшін. Мүмкін олар Қытай асханасынан бір нәрсе дайындаған шығар. Немесе тайдан. Қайнаған ыстық суға май қосамыз. Ал сіз қанша мөлшерде су қосасыз? 250 грамм су қосамыз. Яғни судың қайнағанын күтіп, қайнағаннан кейін сары май саламыз. Я, сары май саламыз, қант қосамыз, тұз қосамыз. Осынша көп тұз қосамыз ба? 5 грамм қант, 5 грамм тұз. Өте қызық, тұз бізге не береді екен? Ал тұз біріншіден қантпен бірге теңгерімді береді. Тіпті тәтті қамырға да тұз қосамыз. Біріншіден бұл теңгерімді береді, яғни ол қантқа кенеледі. Во-первых, она даёт баланс, то есть она теңгеріп сахар. Егер сіз дәмін татсаңыз, тәтті және тұзды дәм болады. Бұл дәмнің қаншалықты қызықты екенін көресіз. Мен ешқашан қайнатылған қамырдан тағам әзірлеп көрмептім. Сол себепті сұрақ көп қоямын. Жақсы. Егер кенеттен тәуекелге бел буып, үйде өзім айналысатын болсам, қателіктер болмас үшін дегенім ғой. Ал сіз қантты түбегейлі ерітесіз бе? Я, мен суда майды ертем. Ал енді біз тікелей нағыз процеске көшеміз. Қызықты. Жұмыртқаны қосасыз ба? Жұмыртқаларды кейінірек қосамыз, енді тез араластыруға тура келеді, себебі кішкентай бөлшектер пайда болмас үшін. Бұны миксермен жасаса болады ма, немесе міндетті түрде қолмен араластыру керек пе? Әрине, бұл енді сіздің қалауыңызға байланысты, негізі миксермен араластырсаңыз да болады, бірақ мен қолмен жасап жатырмын. Я, қазір қамырды араластыратын ас үй құралдары бар. Бәлкім, олар да көмектесе алады. Барлық техникалар қазір сатылымда өте көп, олар сөзсіз жақсы, бірақ қолға ештеңе жетпейді. Бір энергия береді ме? Әрине, сөзсіз. Егер де келесі жолы бір нәрсе дұрыс шықпаса, демек энергетиканың жаман болғаны деп білетін боламын.
шын мәнде көптеген факторлар болуы мүмкін, неге жұмысым дұрыс шықпады деген рас па? Бірақ ең бастысы, үмітсіздікті сезініп, өкініп, мен үшін бұл тақырып жабық дейді, әрекет ету керек. Біз оны қайтадан-қайтадан жасауымыз керек. Мен бұған сенімдімін. Міндетті түрде жақсы болатынына. Больше, чем уверен, что обязательно получится. Обязательно. Я, мен қамырмен дос емеспін. Мен пирожкилар жасауға тырыстым. Олар менде әртүрлі пішінде жасалды. Біреуі жұқа, басқалары дөңгелек, басқалары бұзылып та қалды. Бірақ олар керемет болды. Бірақ нәзік. Сіз жұмыртқаларды бір-бірден бұзасыз ба? Я, енді жұмыртқаны қосамыз, яғни жұмыртқаны сындырамыз және оларды қосамыз. Бірақ... Ақауызды сарылылардан бөлеміз бе? Жоқ, ақауыздарды сарысынан бөлмеңіз, тек жұмыртқаны қосып, оларды араластырыңыз. Интенсивно их туда замешиваем. Қиындығы тек араластыру керек, кішкентай түйіршіктер болмас үшін, дұрыс емес пе? Я, түйіршіктер болмайтында етіп араластыру. Ереже бойынша... Сондай жабысқақ қамыр болып шығады екен. Енді шын мәнінде бұл қамыр сұйық та қанты да емес, яғни өте икемді және жұмсақ. Алақай, алақай, менің әнім ақ бидай, бауырсақ пен тәтті шай, әкеледі әжетай. Алақай, алақай, алғыс айтам әжетай. Цесна. Отбасылық озық дәстүр. Демек қамыр дайын ғой. Біз оны параққа қоюға кірсеміз. Сосын пісіреміз. Ал егер аспаздық қап жоқ болса, онда... Білмеймін, негізі целлофан пакетін пайдалана аласыз. Целлофановый пакет. Жақсы. Негізінен сіз қолыңыз бұлғанып қалмауы үшін ғой бұл, дұрыс па? Сіз бұл құрылғыны осылайша пайдалана аласыз. Бірақ айтыңызшы, мысалы, мен қамырды дайындадым, бірақ қазір оны пісіруді қаламаймын. Мен оны кейінге қалдыра аламын ба? Немесе дәл осы жерде дайындауым қажет пе? Негізінен бұл қамырмен сол сәтте жұмыс жасаған жөн. Демек, кейінге қалдыруға болмайды. Негізінде жасап көруге болады, алайда осы күнге дейін мен практика жүзінде жасап көрмеппін. Яғни қамырды кейінге қалдырған емеспін. Ал бауырсақтарға қамырды суытып, оны мұздатқышқа салып, оны кейін жібітіп, бауырсақтарды пісіруге болады. Я, әрине, тура сол оқиға ғой. Жай қамырды мұздатқышта қатыруға болады. Сол сияқты тұшпара қамырында. Бұл дұрыс па? Қайта дұрыс. Және мұндай сұрақ. Кейде пештегі қамыр азайып кетеді. Бұл немен байланысты? Бір нәрсе дұрыс емес пе? Негізгі себеп менің ойымша, бұл жерде көп ылғал бар, немесе толығымен піспей қалған. Әртүрлі болады. Там было много влаги, либо мы не допекли его. Яғни пешті қайта-қайта аша бермей, қамырды жайына қалдыру керек қой. Иә, біз табан дайындап, оны пергамент қағазымен жауып қойдық. Қазір оны орнатуды бастаймыз. Біздің қамырды қараңызшы, қандай керемет. Неге? Өйткені біз Цесна жоғары сортты онын пайдаланамыз. Неше уақыт пісіретін боламыз? Негізінен бізге 200 градус температурада пеш қажет. Сол кезде тағамымыз 20 минутта дайын болады. Дайын қызғылт. Дайын қызғылт профитроллилер. Ал біз тағамымызды толықтыру туралы еш нәрсе айтпаптық. Ал шын мәнінде толтыру әртүрлі болуы мүмкін. Сары май мен қоюландырылған сүтті қолданғысы келетіндер бар. Сұйықталған кілегей, яғни жай ғана джем қоссақ та болады. Яғни бәрі сіздің тілегіңізге байланысты. Все зависит от ваших пожеланий. Ал енді сіз қамырды төсеп жатырсыз. Біздің кәсіби деңгейлеріміздің сапасы пісіру парағына қаншалықты салғандығымызға байланысты ма? Ол кеңейеді, тағысын тағы дегендей. Олардың орталарында міндетті түрде қашықтық сақтау керек пе? Әрине ол өсет және қажетті қашықтықты таңдауға тырыстым. Ұлғаюы сөзсіз. Необходимое расстояние для того, чтобы
Они. Яғни профитролидің ұлғаюын ескеруіңіз керек, сондықтан сізге қажет. Иә, біз қазір профитролиларымызды пешке саламыз. Біздің профитролиларымыз пеште болған кезде біз крем дайындайық. 4 құрбаға арналған крем жасасақ қалай қарайсыз? Тоңазытқышта бар заттармен. Иә. Ол үшін біз ірімшікті аламыз. Қант және жидектерді аламыз. Айтпақшы, мен тоңазытқыштағы заттарды әрдайым қарапайым ингредиенттерден өте жақсы дайындаймын. Өмірді қиындатпайсыз. Жаңа піскен жидектер менің ойымша дәмді болады. Қандай да бір әдептілік? Аха. Бірнеше шай қасық қант, крем кермек болмау үшін. Кішкене жидектер, кішкене құлпынай, аздаған таңқурай, жиламендер алыңыз. Егер де балғын жидектер болмаса, оның орнына джем қолдансақ болады. Тоңазытқышта бар нәрсемен дайындасаңыз болады. Из того, что у нас есть в холодильнике. Яғни ірімшікті де қолдансақ болады ғой? Иә, сіз ірімшік кремін жасай аласыз. Мен қайтадан айта кетейін, кілегей қоюландырылған сүт, сары май қосылған кремде болады. Яғни бәрі де сіздің ниетіңізге, тілегіңізге, қалауыңызға байланысты. Ең жеңіл жолы кілегейлі крем шығар. Әрине. Дәмді әрі қызықты. Мен тағы айта кетейін, профитролиларды уылдырықпен бергенін көргенмін. Иә, неге бермеске? Қара немесе қызыл уылдырықпен беріледі. Қара және қызыл, яғни серуендеуді шешсеңіз. Иә, шын мәнінде қайнатылатын қамыр тек десертте ғана қолданылмайды. Оны авокадо, ашаяндарда және лосось, қияр, филадельфияны жасауға болады. Осындай нәрселерге де қолданамыз. Сіздің жақсы көретін қамырыңыз? Қатты жақсы көретін бе? Ең мойынсұңғыш қамыр делік. Ең сүйікті қамыр құмды қамыр. Яғни осындай қамырдан кішігірім бөліктерді жасаған ұнайды. Тарталеттер десек те болады. Және оларды жидектермен әшекейлеп бастайым, маусым бойынша. Шындығыңызды айтып беріңізші, осы сіздің қамырыңыздың сәтсіз шыққан кезі болды ма? Әрине болады. Бұл әрқайсымызда болатын нәрсе әсіресе бастапқы кезеңде, бірақ Цеснаунымен жасалған барлық тәжірибемнен мұндай нұсқалар болмады. Яғни мен қанша пайдаланатын болсам да, ол әр қашан мінсіз болып шығады. Идеальный профитроли. Біздің крем дайын, мұнда күрделі ештеңе жоқ. Яғни біздің профитроли дайын болғанша күтуіміз керек. Қазақтың дархан жерінен, алтын бидай алқабынан, Цесна макарондары. Бидайдың қатты сұрпынан өндірілген Цесна макарондары. Отбасының сүйікті тағамы. Цесна сапа әрқашан. Біздің профитролилар келді, оларды тез кілегеймен әшекелеп қонағымды дәм татуға шақырайын. Бүгін бізде қонақта әнші Калия. Иә, мен бүгін камераның артында жасырынып, профессионалды дайындау процесін бақылап жүрдім. Айтпақшы, бұл мен үшін үлкен пайда болды. Мен әрдайым десерттерді жасаудан қорқып жүргендіктен, қазір сіз тәжірибе жасадыңыз. Десертті үйде де дайындай аласыз. Айтуға ұмытып кетпеңіз, бұл керемет Цесна ұна. Иә, бұл жақсы ұсыныс, рахмет. Бұл әрдайым өте пайдалы, өйткені сіз аспаз ретінде көптеген осы туралы лайфхактарыңыз бар шығар, иә? Олай болса, бірінші профитролилардан ауыз тиіп көрейін. Yeah. Қалған құрбыларыма жетпей қалатын сияқты. Қайнаған қамырды қайнаған суға дайындау үшін біз сармай, қант, тұзды қосамыз. Ингредиенттер біртектес массаға айналғанын күтеміз. Жемішке әлімен қоспаны ұнтақталған ұнға құямыз.
түйіршіктердің пайда болмауы үшін күрікшемен немесе арнайы араластырғышпен өте белсенді жұмыс жасаймыз. Қазір қамырды жақсылап араластыра береміз. Қамырды кондитерлік қапқа айналдырып, негізгі профитролдерді табаға таратамыз. 200 градусқа дейін қыздырылған пешке 20 минутқа жібереміз. Кереге ретінде біз сүзбе, қант және жаңа піскен жидектер қоспасын қолданамыз. Ас болсын! Рахмет, үлкен, үлкен рахмет. Менің сұрақтарым сізді алаңдатпады деп үміттенемін. Жоқ, мен өте ризамын. Бірақ әрдайым асүйде аспазбен бола бермейсің ғой. Пісірілетін десерттер бұл қуаныш, тәжірибеге мойынсынудан қорықпа. Біздің бағдарламамыз аяқталды. Бүгін біз Cookwell аспаздық мектебінде пісірдік. Сиқырлы ас үй телеарнасында нан жылуы бағдарламасының жаңа шығарылымдарын жіберіп алмаңыз. Астарыңыз дәмді және барлығы жақсы болсын. Үлкен рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Цесна. Отбасылық озық дәстүр.